Ақтөбеде мопед және скутерлердің қатысуымен жол көлік оқиғалары жиілеп кетті. Жыл басынан бері қаланың өзінде 74 жол апаты тіркелген, 40-қа жуық жасөспірім жазым болды. Ақтөбеде скутер мопед десе қарапайым жүргізушілер де шошиды. Өйткені оны негізіне жасөспірімдер түзгіндейтін болғандықтан қауіпті. Көпшілігі жол қозғалыс ережесін сақтамақ түгілі білмейді дейді. Оған отыратын клиент жасөспірімдер 18-ге толмаған, көбісі 10-ға да толмаған балдар отырады. Қалай ата-аналар оған қарап жатқанын мен түсінбеймін оны. Себебі бұл жерде ата-ана өзінің баласын денсау ойламай ма? Сосын олардың бәрі доступный болып кеткен. Скутер, мопедтер мына жүріп келе жатқанда алдымыздан өтіп аварийный ситуация создавать етеді бізге. Соның бәрін енді бір жағына шығару керек. Неге десең, қазір машиналарға біздерге жүруге өте қиын. Оң жағынан, сол жағынан бәрі байқамай қалсын қай жақтан шыққанында. Сосын оларда номер де жоқ. Ақтөбеде жыл басынан бері осы скутер мен мопед мінген 30-дан астам бозбала түрлі жарақат алып ауруханаға түссе, бір адам қаза тапты. Дәрігерлердің өзі бұл көліктің өте қауіпті екендігін айтып отыр. Қол, аяқ жағынан сынықтары бар, андай жаралары бар, ми шайқалғандары бар. Оның ішінде бір скутерден құлаған бір қамелетке келмеген бала 17 жасар, онша ауыр жағдаймен түсті. Оны бір күн бізде ұстап, сосын детский областной ауруханаға жіберілді. Айта кетейік, скутерлер мен мопедті қазір Ақтөбеде 300-350 мың теңгеге алуға болады. Мамандар, ата-аналар бұл қауіпті көлікті балаларына алып бермес бұрын ойланса екен дейді. Жүргізуші куәлік берілмегесін, олар жол жүріс бөлігінде қалай өзін ұстап тұруын, жүруін білмейді. Сол себепті жол қозғалыс ережесін білмегесін, олар әртүрлі жол көлік оқиғаларына орнына тап болып жатыр. Қазір полицейлер скутер мен мопедті тізгіндеушілерді тоқтатып, жол ережесін түсіндіру жұмыстарымен айналысып жатыр. Бірақ заң жүзінде көлік құралы ретінде тіркеуге алып, жүргізуші куәлігін алуды міндеттемей, мәселе шешілмейтін сыңайлы. Бақыт Қазанғапқызы, Нұркен Жалмұхан, Астана Таймс, Ақтөбеден.